Арма көрермен тікелей эфирде Астана Таймс, студияда мен Бекболат Сатуов, сурдо аудармашы Айдана Өтегенова, бүгін көретіндеріңіз. Енді екі жолақты жолда қарсы бағытқа шыққандар жүргізуші куәлігінен айырылады. Сондай-ақ электрлі самокаттардың тротуармен жүруіне тыйым салынады. Жол қозғалысы ережелеріне қатысты өзгерістер 6 мамырдан бастап күшіне енеді. Ұлттық құндылықты ұлысқа дәріптеуді жамбылдық азамат заманауи кілемге ою өрнек бастырып, қазақ қолөнерін насихаттап жүр. Қызылжарда топан судан зардап шеккен тұрғындарға арналған үйлер салына бастады. Соның ішіне екі ықшам ауданда барлығы 100 баспана бой көтермек. Бұл мақсатта Қазақстан халқына қорынан 2 миллиард 700 миллион теңге бөлінген. Әр үйдің аумағы 80 шаршы метрден болады. Жергілікті билік нысанды тез арада салып бітіруді жоспарлап отыр. Игі бастамаға 10 компания жұмылдырылды. Айта кетейік, ықшам ауданға инфрақұрылым тартылмайды, себебі бұл жерге жарық пен су желілері былтыр жүргізілген. Құрылыс жұмыстары екі айда аяқталады деп күтілуде. Техникалық қадағалауды іске асыратын серіктестік, егер де құрылыс жұмыстары аяқталғаннан кейін қандай да бір ақауларды анықтайтын болса, онда мердігер компаниялар өз қаражаты есебінен бұл үйлерде анықталған ақауларды реттеуге міндеттеледі. Тасқыннан зардап шеккен қызылжарлықтарға халық әлі де көмек қолын созып жатыр. Аманат партиясының Жетісу облыстық филиалы 2 фура гуманитарлық көмек жинап, теріскейге жеткізді. Жүк көліктерінде азық-түліктен бөлек төсек орын, етік, қайық, күрек пен басқа да құтқару құралдары бар. Жалпы соңғы бір айдың көлемінде қызылжар өңіріне 1000 тоннадан астам көмек көрсетілген. Бүгін енді елімізде болып жатқан жағдайға байланысты Жетісу облысы қалыс қалып жатқан жоқ. Бүгінгі күнде Жетісу облысының тұрғындары атсалысып, бір жағадан бас шығарып, бір жерінен қол шығарып, көмектерін көрсетіп жатыр. Қазір гуманитарлық көмек 40 тоннаға жуық халық келінді солтүстік Қазақстан облысына су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарына. Қазақстан халқы ассамблеясының өкілдері де су тасқынынан зардап шеккендерге көмек қолын созды. Арнайы штабтар құрылып, су тасқынынан зардап шеккендерге 770 миллион теңге шамасында гуманитарлық көмек көрсетілген. Сондай-ақ 12 мың ерікті су басқан өңірлерге барып, жәрдемдесуде. Кеше өздеріңізді білесіздер, Қазақстан халқы ассамблеясының 33-ші сессиясы да онлайн форматта өтті. Осы су тасқынына байланысты. Яғни ол жерде де көтерілген мәселелердің барлығы осы қазіргі қиын кезде болып жатқан су тасқыны мәселесі болды. Бүгінгі мынау дөңгелек столда дәл сондай осы су тасқыны бойынша мәселелер және де қазіргі кезге дейін айтып өттім ғой, 770 миллиондай көмек көрсетілді. Бұл штаб күнделікті жұмыс жасап жатыр, бұл тоқтатылмайды. Бәрімізге қатысты жаң адамдар қозғалысының мүшелері Атырауға келіп бөгет соғуға көмектесті. Еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған жастардың мақсаты айқын, туған елде болып жатқан қиындықтарға бей-жай қарамай, үн қосу, шешуге қол ұшын созу. Түрлі саланың мамандары қолына күрек алып, бірден іске кірісті. Жастар жүрген жерде жұмыс өнімді дейді жаға бекітуге жауаптыларда. Қадырхан еркін Атыраудағы су тасқынына қарсы шараға көмектесу үшін Өскемен қаласынан досымен бірге келген. Ол еріктілер керек екенін жаң адамдар қозғалысы мүшелерінен естіпті. Жиһаз сатумен айналысатын жас жігіт ойланбастан жолға шықтым дейді. Себебі қиын шақта жұдырыша жұмылу ғана нәтиже береді деген ұстанымда. Екі күн болды міне көмекті шақырғанымызға. Жалпы осындай қиын кезде шығыс, батыс, солтүстік, оңтүстікті бөлмей бірге жұмыс істеп, елімізді бірге қорғап өз бөлімімізге қолда жасау керек. Өзімен бірге келген бір досым ғана бар. Қалғанмен бәрі танысып, бәрі жақсы бала екен. Әртүрлі салада бәрі біреу жұмыстан келе жатыр, біреу спортсмен балалар, біреу студент балалар сұранып келе жатыр. Оқуларын ойламай енді келе салды. Мұнда азат ойлы жүрегінде оты бар 100-ден астам жалынды жас жиналған. Әрқайсысы жеке жұмысымен оқуын қоя тұрып, нағыз көмек керек ортада табылуды маңызды санайды. Алашанға қарамай, ойнап күліп берілген тапсырманы бел шешпей орындап жүр. Қыздар жағы ас-су дайындауға кіріскен. Жастарды түрлі оқу орындарымен әлеуметтік желі арқылы жинадық дейді жаңа адамдықтар. Бұлар өз еліне немқұрайлы қарамайтын адамдар. Қазір дәл көз алдарыңызда елімізде жаңа қоғам пайда болды. Біз бұл қоғамды бәрімізге қатысты деп атаймыз. Бұлар еліне, желіне қиын қыстау кезінде көмек қолын соза алатын адамдар.
бұл тек қана су кеткенмен кетіп қалмайтын, арғайда бола беретін қоғам болады. Сокалок каналы бойындағы бөгеттің соңғы қабаты тегістеліп жатыр. Енді қалғаны қапқа құм толтырып бекітіп шығу. Бастапқыда еріктілер өте көп келді. Азая бастаған кезде өзге өңірлерден жастардың келгеніне қуанып жатырмыз, дейді жауапты мамандарда. Еше бүгін келгенде жан адамдар, ойдан келіп, жүзден аса адамдар келді. Қателеспесек, екі автобус, екі костра келді. Бәріне рахмет жастарға. Келіп екі күйз үйін құрып жатыр. Аузы бүршіктер мықты. Осы жастардың қолында ғой бәрі. Олар Атырауда 5 күн бойы болады. Бұған дейінде Батыс Қазақстан, Ақмола, Павлодар облыстарында көмекке жұмылған. Төтенше жағдайда ғана емес, кез келген қиын сәтте еліміз үшін ортақ мүдде жолында бірге боламыз, дейді патриот жастар. Базаргүл Нәдірқызы, Нұрбол Мұғалім, Астана Таймс, Атырау. Өнеркәсіп және құрылыс министрі отставкаға кету керек. Бүгін депутаттары Шарлапаевтың шаруасы шикі деп Шендінің кету туралы тезірек шешім қабылдауын талап етті. Министр мен жауаптыларға салада шешілмеген түйткілдің көп екенін айтты, бірақ бір ғана мысал, былтыр жүзеге асу керек 170 жобаның тек 8-і іске асқан. Өңде өнеркәсіпте бөлінген миллиардтардың да нақты қандай жұмысқа жұмсалғаны белгісіз. Үкімет сағатына қатысқан әріптесім Аружан Задабек мәселені толығырақ түсіндіреді. Үкімет сағаты бірден пікірталастан басталды. Депутаттар Шарлапаевтың мәжілістегі мінберге келуін ұзақ күткен секілді. Бірінен кейін бірі сауал жолдап, нақты жауап беруін талап етті. Министр Саспат алдымен өзінің баяндамасын асықпай оқып берді. Өнеркәсіп және құрылыс басшысы биыл сирек металдарды көбейтуге бел сыбана кіріскен. 40%-ке арттырамыз дейді. Тек бұл емес, автомобиль өндірісіне де ден қойғанын айтты. Алдағы 3 жылдың ішінде көлік құрастырудың үлесін 50%-ке көбейтеміз деп сендірді. Яғни нарыққа 200 мың жаңа темір тұлпар қосылады. Уже в текущем году биылдың өзінде біз шамамен 20%-ға, келесі жылы 30%-ке, ал 2026 жылы 40%-ға жеткізуге тиіспіз. Министрдің есебі осылай жалғасты. Депутаттар істейміз, істеп жатырмыз деген басшының уәдесінен жалықса керек, нақты статистикамен сөйлеуін сұрады. Есеп беруге дайын болмаса, парламентке келмесін, деді. Вы в парламент пришли? Министр мырза, сіздің жүйкеңіз шыдамаса, парламентке келмеңіз. Сіз парламентке депутаттардың алдында есеп беру үшін келдіңіз. Депутат дегеніміз халық. Депутаттар ыңғайсыз сұрақтар қойса да жауап беріңіз. Сіз халықтың алдында жауап беруіңіз керек. Былтыр салада 170 жоба іске асуы керек болған, бірақ оның тек 8-і орындалды. Неге екені белгісіз. Министрде ол туралы жағашпат, сөйтіп Базарбектің сынын әрі қарай Мұрат Әбенов іліп алды. Бірден сөзбен шағып, азамат болсаң, уәдеңде тұр, деді. Сөзінің соңын қолыңнан келмесе, орныңды босат, деп аяқтады. Бүгін министр өзі айтып кетті, жылдың аяғына дейін 1 миллион шина шығарамыз. Мысалы, мен айтар едім, егер шын азамат болсаңыз, енді дәл осылай батыл сөйлеп, жылдың аяғында 1 миллион шина шықпаса, онда отставкаға беріңіз. Бере аласыз ба? Әлден демей тағы бізге күліп жағдайды айтып кетесі. Бүгін 2 сағат уақытын босқа жұмсадым деп есептеймін, мысалы, бірде бір пайдалы ақпарат алған жоқ. Жиында бұрынғы ArcelorMittal компаниясы туралы да сөз болды, қазір кәсіпорын атауын Қармет деп өзгерткен. Биыл темір өндіретін компанияға қомақты қаржы бөлінді, дейді министр. Жаңа төраға 33,5 миллиард теңге инвестиция саламын деп уәде беріпті. Бастысы, шахтерлардың жалақысы өскенін айтады. Аружан Задабек, Самат Орынбаев, Астана Таймс. Енді екі жолақты жолда қарсы бағытқа шыққандар жүргізуші куәлігінен айырылады, сондай-ақ электрлі самокаттардың тротуармен жүруіне тыйым салынады. Ал электрокөлік иелері арнайы белгі жапсыруға міндетті. Жаңа жол қозғалыс ережесіне енгізілген өзгерістерді Жанбота Қашқынбай жеткізеді. Енді екі жолақты жолда қарсы бағытқа шыққандар 6 айға дейін жүргізуші куәлігінен айырылады. Яғни алдында келе жатқан көлікті басып озуға болмайды деген арнайы белгі бар жерден қарсы бағытқа өткендерге осындай жаза қолданылады. Бір тұтас таңбалаусыздығы дейміз ғой, одинарная сплошная линияны кесіп өткен үшін жауапкершілік өзгерді. Енді бірде бір белгісімен белгіленген және де 3-те 20 басып озуға тыйым салынатын белгісімен белгіленген екі жолағы бар және екі жақты жолға шығу, ол бұдан кейін қарсы жүріс жолағына шығу болып есептеледі. Сонымен қатар елді мекенде автобустардың жылдамдығын сағатына 50 км-ге дейін төмендеттік.
Тротуарларда электр самокатпен жүруге тыйым салынат. Сондай-ақ диагоналды жаяу жүргіншілер өткел белгісі қарама-қарсы жүріс бөлігінің соңы қарама-қарсы жүріс бөлігіне қайта ауыстыру белгілері енгізіледі. По инициативе Министерства внутренних дел. Бұл өзгерістер жол жүргізушілердің барлығына қатысты. Белгілерді Астана, Алматы қалаларынан көрген боларсыздар. Себебі бұл белгілер емтихандарда бір жыл уақыт ішінде көрсетіліп келген және актуалдылығы мәлім. Енгізілген басты белгілердің бірі самокатпен жүруге болмайтындығы және электрлі көліктердің белгісі. Бұған дейін тірек қимыл аппараты бұзылған бірінші және екінші санаттағы мүмкіндігі шектеулі адамдар үшін бірнеше жеңілдіктер болған. Олар арнайы мүгедектерге арналған тұрақ белгісіне немесе тыйым салған аймақтарға тоқтай алады. Жанбота Хашқынбай, Астана Таймс. Жамбыл облысында күн күрт суытты. Алатаудың бөктеріндегі елді мекендерге қар жауды. Бірақ сәтте жасыл желек ақ көрпе жамылды. Жуал ауданының диқандары еткен еңбек төккен тер зая кетіп көкөністер мен жеміс-жидектерді үсік шалады ма деп уайымдап қалды. Дегенмен жауған қар көп жатпай тез еріп кетті. Бірақ қардың ызғарынан қара суық болды. Ауыл шаруашылығы мамандарының айтуынша қорқатын ештеңе жоқ, ал жауынның көктемгі дала жұмыстарына пайдасы зор дейді. На көктем мезгілінде қардың жауы әрине жеміс-жидектерге, жаңағы ұзақ жатқан жағдайда жеміс-жидек мына егіліп жатқан егістерге зиян тигізіп, үсік жүруі мүмкін еді. Енді ондайдан қазір зиян келіп жатқан жоқ, фактілер жоқ ондай. Бірақ енді керісінше бұл жауын-шашынның жиі болуы мына көктемгі дала жұмыстарына, егіс жұмыстарына өз пайдасын тигізіп жатыр. Бүгінде білім беру жүйесін трансформациялау, білім сапасын жақсартып, педагогтардың біліктілігін арттыру өзекті мәселе. Бұл орайда білім берудің жаңа тәсілдерін енгізуде маңызды, сонда ғана бәсекеге қабілетті ұрпақ тәрбиелеуге мүмкіндік тумақ. Бұл туралы Қызылордада өткен әлеуметтік мәдени даму және ғылым комитетінің көшпелі отырысында сөз болды. Мемлекет басшысы жолдауында білім саласына ерекше көңіл бөліп, жүйені жетілдіруді тапсырды. Балалардың қауіпсіздігі, құқығының қорғалуы да басты назарға алыну керек деді. Бәсекеге қабілетті ұрпақ тәрбиелеу де өзекті. Бұл жүйені трансформациялаудың негізгі тетігі дейді жиынға қатысушылар. Білімді, тәрбиелі, ұлттық құндылықтарымыздың негізінде тәрбиелеуді деген мәселе өте өткір және өзекті. Білім беру жүйесі деген бұл мына қоғамға, оның қажеттіліктеріне, оның әлеуметтендірілген тұлғаға қойылатын талаптарына сәйкес келетін мақсатты, нысаналы түрде ұйымдастырылатын жұмыс деп. Саладағы басты мәселелерді шешу үшін білім беру жүйесін жетілдіру және оны әлемдік стандарттарға жеткізу маңызды. Сапалы білім берудегі педагогтердің жұмысын жандандыру және ынталандыру үшін маңызды тетіктер педагогтардың біліктілігін, сапалы құрам, басқару, менеджментті, ұстаздардың жалақысын арттыру болып табылады. 2022 жылмен салыстырғанда 2023 жылы педагогтардың біліктілік арттырудан өткен педагогтардың саны еселеп өсті. Саладағы түйткілдің түйінін тарқату аймақта да күн тәртібіне түскен жоқ. Облыс бюджетінің 41% білім саласына бағытталады. Соған сай жаңа құрылыстар да қарқынды бой көтеріп жатыр. Биылғы жылы жаңадан 15 мектеп және 4 мектепке қосымша құрылыстар салынып, жаңа оқу жылында пайдалануға беріледі. Жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 12300 орынды құрайтын 21 мектеп салынды. Білім беру жүйесін жетілдіруге де күш салып жатырмыз дейді сала басшылары. Мөлдір Тоқтасынқызы, Жасұлан Мәлік, Астана Таймс, Қызылорда. Елімізде креативті индустрияға жататын экономикалық қызметтің 43 түрі бекітілген. Салмақты салалар әдемі баннерде ғана қалмау үшін оларды жүзеге асыру жолдарын қарастыруымыз қажет. Бұл туралы депутат Нартай Аралбайұлы Аманат партиясы жанындағы жастарды қолдау жөніндегі республикалық кеңесте айтты. Жиында музыка индустриясының проблемалық мәселелерін айқындау және шешу жолдары талқыланды. Елімізде креативті индустрияға арналған заң жобасы әзірленіп, қазір мәжілісте қаралып жатыр. Онда фонограммаға тыйым салатын норма әзірленген. Сондай-ақ сахнаға шығатын барлық өнерпаз бір орталықтан лицензия алуға міндеттеледі. Егер оны бұзған жағдайда оларға айыппұл салынады және белгілі бір мерзімге лицензиясы тартып алынады. Одан кейін қайтадан қорғап, қайтадан алға жұмыс істеу мүмкіндігі бар, бірақ әр бұзған сайын оған берілетін жазада күшейтіле береді, еселене беретін болады. Бұл енді қоғамның талабы, бұны жүзеге асыруымыз керек. Заңнама бағытында бұны біз қарастырып, тиісті норманы бердік, мемлекеттік органдар бұны қолдайды дегенбіз. Қазақстанда авторлық құқықты қорғайтын 15 ұйым бар. Мамандар бұл ұйымдардың жұмысын айқындау үшін оларды цифрландыру қажет екенін айтады.
Жалпы олардын құқтарын алып қойу емес, жалпы олардын жұмыстарын цифрландыру жүйесіне енгізетін болсақ, ең бастысы біздің авторлар алу керек ақшасын алып отыратын болса, сол бізге ең маңызды болып тұр. Мәжіліс депутаттары сенбілікке шықты. Халық қалаулылары мен палата аппаратының қызметкерлері «Таза Қазақстан» акциясына қатысып, Әзірет Сұлтан мешітінің аумағын тазалады. Олар 350 түп шырша, қараға, емен және қайың көшеттерін екті. Айналаның тазалығына барлығымыз жауаптымыз деген депутаттар қазақстандықтарды экологиялық акцияға белсенді түрде қатысуға шақырды. Мемлекет басшысының бастамасымен ұйымдастырылып жатқан «Таза Қазақстан» ауқымды шарасы елордада «Жасыл аймақ» деген атаумен өтуде. Абай облысындағы қарағайлы орман аумағына көшеттер егілді. Таза Қазақстан экологиялық акция саясында ұйымдастырылған сенбілікке мыңнан астам тұрғын қатысты. Олардың арасында студенттер мен еріктілер де бар. Ол ақынның туған жерінде өткен шарада 60 мыңға жуық ағаш егілген. Бесқарағай ауданы Жыланды ауылының маңына жас шыбықтар егіліп, жаңа жас орман пайда болды. Барлық көшеттер осы жердің топырағына бейімделіп, жергілікті жылжайда өсірілген. Акцияға қатысушылар көшет отырғызып қана қоймай, оны күтіп баптауды да қолға алмақ. Президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың қолдауымен болған «Таза Қазақстан» акциясы мына жұмыс жасап отырмыз. Қаншама жастарымыз, қаншама ауыл азаматшылар келіп отыр. Бұл деген еліміздің гүлденіп, өркендеп өсуіне қосқан үлкен үлесі деп есептеймін. Колледж студенттері бұл көпшіліктің алғашқы ағаш егу акциясы екенін айтты. Олар бүгін еккен көшеттері біраз жылдан кейін ну орманға айналатынына сенімді. Бұл мақтанатындай әрі жауапкершілігі зор жұмыс екенін жеткізді. СМК колледжінен келдік, осы акцияға қатысып жатырмыз. Осы акцияны қолдаймыз. Дұрыс. Өзіміздің жерге көмектесейік. Табиғатты қорғайық. Акцияға облыс әкімі Нұрлан Оранхаев та қатысты. Өңір басшысы «Таза Қазақстан» жастардың табиғатқа, туған жеріне деген сүйіспеншілігін арттырып, сол арқылы экологиялық мәдениетін қалыптастыруға ықпал ететінін атап өтті. Бұл акция айтып отырмын, бір реттік акция емес. Қазір тал егіп отырмыз, қала аудандарымызды көркейтіп, абаттандырып, тазартып дегендей. Осы да жұмыстар жыл сайын өтеді. Себебі бізге осы жаңа мәдениетті, жаңа менталитетті құрып қалыптастыру керек деп ойлаймын. Акцияға қатысушыларды қолдауға Бесқарағай ауданының тұрғындары да келді. Көгалдандыру жұмыстарына Елімай футбол клубының тәрбиеленушілері де өз үлестерін қосты. Биылғы жылы Семей орманының 6000 гектардан астам аумағына 28 миллион 700 мың көшет егу жоспарланған. Динара Жақсыбайқызы, Астана Таймс. «Таза Қазақстан» акциясы Жамбылда жалғасты. Шара аясында 500-ге жуық қарағаш, ерен, терек, шырша көшет егілді. Сондай-ақ 60 тарихи мәдени ескерткіш, 143 саябақ, 1000-нан аса аула, 8300 су қоймасының ауласы тазартылды. Шараға 27 мыңға жуық жамбылдық қатысты. Тараз қаласы аумағына 40 мың дана тал көшеттерін отырғызу жоспарланған. Соның ең үлкені 20 мың ағашы, қаламыздың жасыл белдеуі бойынша Қызылабат, Көлтоған шағын аудандар жағында отырғызылды. Ол жерде суғару жүйесін жүргізіліп отыр. Мына жақта да 15 микрорайонда біз суғару жүйесін жүргізіледі. Көгал себіледі. Алматыда жалпы аумағы 63 гектар қарағайлы орманға 1000-нан аса ағаш егілді. Алматы Бақша қаласы акциясы аясында өткен бұл шараға көпшілік бір кісідей атсалысты. Олардың ішінде қазақ өнерінің жұлдыздары да бар. Қарағайлы орманға Алматы әкімінен бастап қала тұрғындары, қоғам қайраткерлері мен экобелсенділер және қала жастары 500 алма мен 500 өрік көшетін екті. Бұл ағаштардың бәріне тамшылау арқылы су жеткізілетін болады. Ол жұмыстардың бәрін осы келе жатқан мамыр айында бастаймыз. Бізге ағаш берсеңіздер, біз өзіміздің аулаларымызда ағаш отырғызсақ, өзіміз қараймыз, өзіміз суғарамыз деген өткөп белсенділер шығып жатыр. Бәріне алғыс айтқым келеді. Айта кету керек, науқанда негізгі күш қала жастарына түсті. Өз еркімен мегаполисті көркейтуге келгендер саны 600-ден асқан. Жастардың барлығы осы іс-шараға сеп ағаш отырғызуға өздері қатысуға ниет білдірді. Өткені біз WhatsApp-тағы чаттарға рассылка жібердік. Осындай іс-шара өтеді, кім қатысады деген кезде міне өздеріңіз көріп тұрғандай 600-ға жуық жастардың басын қосып осы бүгін акцияға қатысып жатырмыз. 8 сәуірде басталған бұл науқанда жастардың өзі 1000-нан аса қала әсемдігін арттыру жұмыстарын жүргізді. Бұл біз үшін абыройлы міндет, болашаққа салынған инвестиция, дейді олар. Біз дәл қазір алма ағашын 10-15 шақты ектік, және қазу студенттерінің арасынан 200 студент келіп, бүгін ұстаздарымызбен атсалысып жатыр. Және бұл акцияның
ең бір отымды жері, яғни атадан мал алғанша тал қалсын дейді. Бүгінгі күні жемісті бермесе де, кейінгі ұрпағымызға жемісі мен көлеңкесін беретіні толық анық. Бұл қарағайлы ормандағы ағаш егу науқанымен бір уақытта Ала саябағы мен Боралдай өзенінің маңына да көшеттер егілді. Жалпы Таза Қазақстан республикалық акциясы мен Алматы біздің ортақ үйіміз қалалық науқан аясында барлығы 8205 жасыл желек, оның ішінде 4515 жеміс, 1090 жапырақты ағаш пен 2600 бұта егілген. Аманат жанындағы білім және денсаулық сақтау мәселелер жөніндегі республикалық кеңестің кезекті отырысы өтті. Онда партияның медицина саласындағы сайлауалды бағдарламасының іске асырылуы талқыланды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Аманат партиясының сайлауалды бағдарламасын орындау аясында әзірленген денсаулық сақтау мәселелер жөніндегі заңға қол қойғаны белгілі. Заң мен медицина қызметкерлерінің кәсіби жауапкершілігін сақтандыру енгізілді. Сондай-ақ дәрігерлерге мектепке дейінгі ұйымдарда кезекте тұрған балаларына басымдық беріледі. Бұдан басқа ауылдық жерге кемінде 5 жыл мерзімге жұмысқа келген аса тапшы мамандықтардың ішіндегі медицина қызметкерлеріне бір жолға ақшалай төлем ұсынылады. Денсаулық сақтау жүйесіне қатысты мәселелер бәрімізді алаңдатады. Азаматтардың саулығы, бұл ұлттың саулығы, сондықтан да біздің партияның сайлауалды бағдарламасында медицина саласына айрықша көңіл бөлеміз. Жамбыл облысында қолдан ерекше кілем тоқитын шебер бар. Қолөнерді қолға алған қыз-келіншектер емес ер адам. Ол қазақ оюын кілемге басып шығарумен айналысады. Кәсіп иесі отбасымен бірге заманауи кілем тоқу кәсібін дамытуды мақсат еткен. Әлімжан Алханның негізгі мамандығы заңгер. Қазір ерекше кәсіпті дөңгелетіп отыр. Ескіні жаңғыртып, заманауи нақышта ұлттық өнерді ұлықтап жүрген азамат Жамбыл ауданы Бектөбе ауылында тұрады. Алғашында әлеуметтік желіде тафтинг жанрындағы кілемшілерді көріп қатты қызығыпты. Кейін тоқыма машиналарын зерттей келе бизнес жоспарын жасап жергілікті билікке ұсынған. Аймақтағы атқамінерлер қолдап 1,380,000 теңге қайтарымсыз грант беріпті. Әжелерімізден, апаларымыздан ауылда көретін едік. Кілемдер жасап әзірлегендерін. Қазіргі уақытта сол тоқыма өнерінің бізден қазіргі халықтан алшақтап барады. Бүкіл қазақтың салт-дәстүрін, нелерін, оюларын көрсетіп, ою өрнектерімен кілемдер әзірлеп, жүзеге асырып атқан сәрекетімен тоқыма өнерін жандандырып, қайттан халыққа паш еткім келеді. Әлімжан өз қызығушылығындағы бейтаныс бизнесті отбасылық кәсіпке айналдырды. Балалары жіберсе, жұбайы кілем шетін көктеуге жәрдемдеседі. Енді отбасы бұл кәсіпті одан әрі дамытқысы келеді. Тек оған қаржылай қолдау керек. 2,5% ауыл аманаты бойынша кредит берілейін деп жатыр. Соған бизнесін алып, ұсынуға болады бұл кісілердің. Ол через СПК арқылы береді ауыл әкімшілігімен. 9 миллионның төңірегі деп айтылып жатыр. Енді қазір басым бөлігін осы басқа бизнес түрде батырмыз, осы сияқты кілем, теплица деген сонда бизнеске береміз деп жоспарлап отыр. Былтыр осы Жамбыл ауданының өзінен 114 тұрғын тың идеясы үшін қайтарымсыз грант алған. Мемлекеттен биыл тағы да жұмыссыз азаматтарды 7 мамандық бойынша қысқа мерзімді оқудан өткізбек. Бұл аймақтағы жұмыссыздар санын азайтып, тұрғындардың тағы да жаңа кәсіп игеруіне жол ашады. Берік Жұмабайұлы, Шернияз Борантаев, Астана Таймс, Тараз. Елордада жаңа белес шығармашылық фестивалі өтті. Шарада 30 шақты колледжден 700-ге жуық өнерпаз 7 номинация бойынша бақ сынап, іс-шараның өтуіне қалалық жастар ресурсы орталығы мұрындық болды. Алияр Тұяқ 6 жыл музыкалық мектепте дәріс алған, домбыраның құлағында ойнайды. Ол шығармашылық фестивальге Қазақ технология және бизнес колледжінің атынан қатысты. Ұлттық аспаптар номинациясында үздік үштік келінді. Мен секіртпе күйін орындадым. Жарысқа көп күн дайындалдым және де нәтижесін көріп отырсыздар. Өзім достойын алдым деп уверен айталам. Фестивальде елорданың 30-ға жуық колледжінен 700 өнерпаз бақ сынады. Оза шапқандар вокал, би өнері, ұлттық аспаптар секілді 7 номинация бойынша марапатталды. Фестиваль 22 сәуір күні бастау алды. 35 оқу орнынан 20-ға жуық оқу орны белсенділік танытып. Бүгін қорытынды марапаттау кеші. Әр номинациядан 3 мықты деген лайықты үздіктерді марапаттайтын боламыз. Мақсаты техникалық оқу орындарының студенттері, бұл орталық оқу орындары шығармашылық жастарды анықтау, шығармашылықпен айналысуларына алаң жасау, бір-бірімен ой алмасуға, тәжірибе алмасуға жағдай жасау.
Ұйымдастырушылардың айтуынша, фестивальдің басты мақсаты қоғамның дамуына аз да болса үлес қосып отырған қыз-жігіттерді ынталандыру. Қандай да бір жас таланттарды көріп, оларға қандай да бір арғары қолдау көрсету, олардың қандай да бір бағыттары бойынша көмек көрсету деген мақсатпен осы шараны ұйымдастырғалы отырмыз. Жастарымыз қазір өте өздеріңіз білетінде креативті, ештеңеден қорықпайды, өз ойын нық ашық айтады. Сондықтан да осы кезде біздің жастарымыздың белсенділігі өте жоғары деңгейде. Жаңа белес фестивалі осымен екінші рет ұйымдастырылып жатыр. Шара алдағы уақытта да жалғасын табады дейді ұйымдастырушылар. Сүндет Оралбек, Нұржан Махмутов, Астана Таймс. Алматы қаласы мәслихатының депутаттары арасында шахматтан сайыс өтті. Бұл Сенат Опен турнирінің ашық кубогінде 100-ге тарта қала тұрғындары мен қоғамдық кеңес мүшелері сынға түсті. Нәтижесінде 25 үздік іріктелді. Шахмат федерациясының қолдауымен өткен Сенат Опен турнирі депутаттар арасында алғаш рет ұйымдастырылды. Бұл әзірге іріктеу кезеңі. Қатысушылар қатарында қалалық мәслихаттың қазіргі депутаттары мен қоғамдық кеңес мүшелері бар. 2007 жылы мәслихат депутаты болған Қанат Ускенов те басты орынға таласты. Ондай ойын болған жоқ бізде. Депутаттар жинап шахмат ойнайын деген. Әрине, шахмат деген сөз ол миды жаңартады. Сондықтан мына жақсы ойлайсың да, жақсы ойнайсың. Сондықтан мынаны мен ойлап отырмын. Жылда-жылда осылай ұйымдастыру керек. Мінекі бүгін қаншама адам келіп жатыр, қаншама мінекі 10 жыл 15 жыл көрмеген азаматтарды бәрін көріп отыр, жүрегім лүпілдеп отыр, сағынысы болып отыр. Сайыс нәтижесінде ең мықты 25 шахматшы іріктелді. Олар тамыз айында Алматыда өтетін облыстық іріктеу турниріне қатысады. Сенат кубогы деген жарыс, шахматтан жарыс өткізіп жатырмыз. Бұл жерге барлық шақырылымдағы мәслихаттың депутаттары, қоғамдық кеңес мүшелері, журналистер шақырылған болатын. Және сонымен қатар біздің қаладағы белсенді ардагерлеріміз шақырылды. Жалпы бұл өзі 3 турдан құрылатын турнир болып табылады. Облыстық турнирдің жеңімпаздары республикалық кезеңге қатысады. Ол күзде Астанада өтеді деп жоспарланған. Айта кетейік, Сенат Опен ашық қалалық турнирінде журналистер де бақ сынады. Эленора Брайқызы, Анара Нұртазина, Әсет Еленбаев, Астана Таймс. Бір мезгілде 10 мың адам жүгірді. Бірлік жүгірісі республикалық жартылай марафоны 15 өңірде ұйымдастырылды. Бірлік күніне орайластырылған шараға Қазақстан халқы ассамблеясы бастамашы болды. Ал Астана қаласының триатлон федерациясы мен туризм және спорт, мәдениет және ақпарат министрліктері қолдау көрсетті. Жас ерекшеліктеріне қарай 21, 10 және 5 шақырым қашықтықта бақ сынады, ал 5 жастағы бүлдіршіндер алғаш рет 1 шақырым қашықтыққа жарысты. Мәреге жеткендердің барлығы естелік медальға ие болды. Жеңімпаздар жас санаттары бойынша бағалы сыйлықтармен марапатталды. Халқымыздың бірлігі үшін, халқымыздың біздің көп ұлтты мемлекет болғандықтан барлық мемлекеттерге, барлық ұлттарға арналған бірлік күнімізді көрсетіп, жүгірісті спорт арқылы біз өзіміздің мақсатымызды орындап жатырмыз. Бұрын Алматыда 21 километр жүгірген, енді арасында дәл 7 күн, соны енді жүгіру мақсатым енді осы Алматы мен Астана арасындағы уақытын салыстыру. Хабарымызды әрі қарай спорт жаңалықтар жалғастырады. Аман сау болыңыздар.